Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгінгі сабағымыз 6 класстың математикасы бойынша, яғни бірінші тарауымыздың екінші тақырыбы берілген қатынаста бөлу дейді. Яғни осы тақырып бойынша мысалдар арқылы түсіндіруге тырысайын. Осы тақырыптың мысалы бірінші есебін алайық, сол бойынша түсіндіруге тырысайын. Мыс пен мырыштың даярланған құйманың массасы 720 грамм дейді. Құйма құрамындағы мыстың массасының мырыштың массасына қатынасы 7-ның 5-ке қатынасындай. Құйма құрамында неше грамм мыс, неше грамм мырыш бар дейді. Сурет мысалға отырсайық, мысалға 7-ның 5-ке қатынасы дегенді қалай түсінеміз? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 20 бәрін шалып шығайын. Мынаның бәрін енді бірдей деп ойлаңыз, енді менің суретіміз. Сәлден. Мына бөліктің бәрі бірдей бөлікке бөлінген деп ойлаңыз. Соның ішіне айтады міне, мыстың мырышқа қатынасы дейді. Яғни мыс мырышқа қатынасы. Мыстың мырышқа қатынасы, солай отырсыз. 7-ның 5-ке қатынасындай дейді. Не деген сөз? Міне барлығы 7-ның 5-ке 7 бөлігі мыс алып жатыр, 5 бөлігін мырыш алып жатыр деген сөз ғой. Міне барлығы 12 бөлік салып қойдым міне. Соның міне міне мыс 7 бөлігінде мыс бар. 4, 5, 6, 7 бөлігінде. Қалған мынаның бәрі мырыш. Мырыш. М деп қоя берейін, м деп қоя берейін. 5 бөлігі. Түсінесіздер ғой? Бұл суретке жетсеңіз, енді былай, осы мыс пен мырыштың даярланған құйманың массасы дейді, осының бәрінде құйма деп айтамыз ғой. Соның барлығының массасы 720 грамм. 720 грамм. Мынаның барлығы 720 граммды құрайды. Так, сонымен тағы бір қорытындылап жіберейік. Мыстың мырышқа қатынасы 7-ның 5-ке қатынасы деген сөз не деген сөз дедік? 7 мен 5-ті қостым, 12 болды ғой. Сол 12 бөлікті сурет салып алдым міне. 12 бөлік тұр міне. Әрбір бөлік тең деп есептейміз. Әрбір бөлік тең. Сол әрбір тең бөліктің 7-уін мыс алып жатыр, 5-уін мырыш алып жатыр. Ал барлығының салмағы қанша болып тұр? 720 грамм болып тұр. 720 грамм болып тұр. Ары қарай. Енді бізге табу керек не ғой? Мыс неше грамм? Мыстардың барлығы неше грамм? Және мырыштардың барлығы неше грамм? Ол үшін істейміз? 720-ны аламын да нешеге бөліп тастаймын? 12-ге бөліп тастамайын ба? Дұрыс па? 720-ны 12-ге бөлгенде қанша болады? 6 ма? Қалай? 60 па? 60 қой да? Енді ары қарай не істейміз? Менде әрбір бөлік 60 граммнан келеді деген сөз. Әрбір бөлік 60 граммнан. 12 бөлік бар, соның әрқайсысы 60 граммнан. Бірінші есеп болғасын бәрін ашып жазуға тырысайын. Әрбір бөлік 60 граммнан келеді. Енді менде мыстың нешеуі бар дедік? 7-і бар дедік. Яғни мысты тапқыңыз келсе, 7-ні көбейтеміз нешеге? Әрқайсысы 60-тан болғасын 60-ға көбейтіп шығам. Сонда 420 граммы мыс екен. Ал егер жоқ, маған мыс емес, мырыш керек еді дейтін болсаңыздар, енді мына есепте жалпы екеуінде тап деген. Ол бізде мырыш неше бөлік? 5 бөлік міне. Әрқайсысы 60-тан болса, 5-ті 60-ға көбейтемін. Сонда 300 граммы мырыш болады екен. Түсінікті ғой? Сонда алгоритм қалай? Сізге қатынас беріледі. Сіз сол қатынастарды қосасыз, барлық бөлікті тауып аласыз. Бөлік бойынша 12 екен да, ал барлық салмақ бойынша 720 грамм екен. Түсінікті ғой? Ол 720-ны 12-ге бөліп жібердік. Шыққан санды әрбір қатынас. 60-ты 7-ге көбейттік, 60-ты 5-ге көбейттік. Жақсы. Атомның есептері көбісі осындай. Атомның аттап кете берейін. Более күрделілеу деп В тобына көшейін. 31-ші есеп екен. Тік төртбұрыштың периметр берілген. Тік төртбұрыштың суретін салып қояйын. Тік төртбұрыштың периметрі 42 дейді. Периметр деген қалай табылатын еді? Тік төртбұрыштың периметрі, мысалы ұзындығы мен енін қосамыз да 2-ге көбейтеміз ғой, сол кезде 42 шығып тұр.
Жалпы периметр деген барлық қабырғаның қосындысы ғой енді. Төрт бұрышке осындай бір бөлікте өзінің бір формуласы бар еді. Екі өлшем бірлігін қосып екіге көбейтіп, сол кезде 42 шығып тұр екен. Жақсы, әрі қарай оқиын. Оның ұзындығының еніне қатынасы дейді. 4-тің 3-ке қатынасындай дейді. Мына ұзындығының еніне қатынасы 4-ке. Так, ұзындығы бірінші айтылған еніне қатынасы дейді. Ұзындығы еніне қатынасы 4-тің 3-ке қатынасындай дейді. Жақсы ма? Міне ұзындығы не ені 4-тің 3-ке қатынасындай дейді. Так, сонда енді бізде былай. Енді ұзындық ретінде мыналар ғой міне. Мына А деген бізде осы тұрғанда екеуін орнына ауыстырып жіберейін, иә. Мынау жазу сияқты болып тұрсын да. Мен ұзындығын В деп алып қойыппын енді. Так, мынау бізде А болсын, иә. Немесе бүйтіп сөзбен де жазып қояйын. Ұзындық, мынау ені деп. Мынау В бізде ұзындық, А бізде ені деп қояйын, иә. Да, егер ұзындық мен енінің қосып 2-ге көбейткенде 42 шықса, мынадай сұрақ. Ұзындық мен енін қосқанда қанша болады? Ұзындық мен енін ғана қоссақ. Яғни 2-ні мына жаққа жіберсем бөлу болып қалады ғой. Сонда В мен А-ны қоссам не болады менде? 21 болады екен, иә. Мына екеуін қоссам 21, мына екеуін қоссам 21, сонда барлығы 42 болып шығып тұр. Так, бізде сұрақ мынандай еді. Тік төртбұрыштың ауданын табу керек енді. Ал тік төртбұрыштың ауданын табу үшін маған не керек? Ауданын табу үшін мен ұзындығы мен енін көбейтуім керек. Яғни ұзындығын да енін де табуым керек қой, былайша айтқан кезде. Ал мен оларды білмеймін, бірақ қосқанда 21 шығатынын білемін. Түсінесіздер ғой? Да, бұл есепті шығарған кезде бүйтеміз. Бұл жерде барлығы көріп тұрсам неше бөлік? Бағана қатынастарды қосамыз дедік қой. Барлығы 7 бөлік. Ерінбей салып шығайын ба? 4-5-ті қоссақ 7 міне. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 бөлік. 4-ке 3 қосқанда мына барлығы 7 бөлік. Осының барлығын қосамыз ғой, сол кезде 21 шығып тұр. Байқап отырсыздар ма? 21 шығу керек. Так, осының міне ұзындық 4-еуін алып жатыр. 4 бөлік ұзындық, мынау ұзындық, мынау ұзындық, мынау ұзындық, мынау ұзындық. Қалған үшеуі ені. Ені. Не? Осылардың бәрін қосқанда 21 шығу керек. Енді қандай сұрақ қоямыз өзімізге? Мына барлығын қосқанда 21 болып тұр ғой. Не істеуіміз керек енді? 21-ді аламыз да нешеге бөлеміз? Мына әрбір бөлік қаншадан екенін табуым керек қой, түсінесіздер ғой. 21-ді 7 бөлік болғасын 7-ге бөлемін. Сонда 3 шығады. Сонда әрбір бөлік 3-ке тең деген сөз. 3-ке тең деген сөз. Енді маған ұзындық табу керек болатын болса, оны қалай табамын? Ұзындық міне 4-еу ғой міне, 4 бөлік ұзындық. Сол 4-ті 3-ке көбейтемін. Сонда 12 болады. Ені менде 3-еу. Ені менде 3-еу, және 3-ті 3-ке көбейтемін. 9 болады. Сонда ұзындығы 12 екен де, ені 9 екен ғой. Тексеріп көріңіздер, периметр шығады сол кезде. 12 мен 9-ды қосып 2-ке көбейтсеңдер 42 шығып тұр. Енді аудан табу үшін не істейміз? Осы 12 мен 9-ды көбейте қоямыз, болды. Ал 12-ні 9-ға көбейткен қанша болады? 108 ба? 108 сантиметр квадрат бола қояды сонда. Түсінікті болды деп ойлаймын. 32-ші есебіміз. Қантты су ерітіндісіндегі судың массасының қанттың массасына қатынасы дейді. Қантты су деген сөз, яғни былайша айтқанда шайды елестетіңіз. Шайды елестетсеңіздер, шайға қант қосып ішпеймін мысалы, сол көздегіні айтатыны. Соның құрамындағы судың қатынасы су мен қанттығын айтып отыр да ішінде. Ішіндегі сүтті, андай шайдың шамбасын, оны есептеп жатқан жоқпыз. Су және қант деп бөліп жатыр. Сол су ішінде 17 бөлігін су алып жатыр екен, қалған 3 бөлігін қант алып жатыр екен. 17-дің 3-ке қатынасындай дейді. Яғни барлығы мына жерде 20 не бар, 20 бөлік бар. Соның 17-сін су алып жатыр, 3-еуін қант алып жатыр деген сөз ғой. Әрі қарай оқиын. Ондағы судың массасы, мына судың массасы қанттың массасынан 280 граммға артық дейді. 280 граммға артық. Мысалы, қант су деп қоятын болсам, мына бітсірек қойып қойын. 280 граммға артық. Енді мен суретін салайын,
мына жерге енді 20 бөлікті былай сала салайын. Так. 4-те 15-е олайық. Мына жерде барлығы 20 бөлік келсеңіздер ғой. 20 бөлік. Соның 17-сін су алып жатыр, 3-еуін қант алып жатыр. 3-еуін ғана жазып қойын. Мынау қант, міне. Қалғаннан пустой клеткалардың бәрін суды бересетіңіздер. Енді былай дейді, қараңыздаршы. Сөйлемге мән берсеңіздер, негізі ол да оңай шығып тұр. Қант пен судың разницасы, салмағының разницасы. Бірінші мынандай сұрақ қойын ал жақсы. Мына бөлік бойынша. Мына жерде қант 17 клетканы алып жатыр, су 17 клетканы алып жатыр, қант 3 клетканы алып жатыр. Бөлік бойынша, яғни клетка бойынша қант пен судың разницасы қандай болып тұр? Қанша клеткаға көп болып тұр сулар? Яғни 17 клеткіден 3 клетканы алып тастайын. 14 клеткаға көп қой. 14 клеткаға көп. Мына қанттың клеткасы мен судың клеткасын салыстырсаңыздар, 14 клеткаға көп. Мына клетка бойынша деп отырмын. Енді салмағы бойынша есептің шартында айтылған. Салмағы бойынша судың салмағы қанттың салмағынан 280 граммға артық дейді. Өйткені су көп қой құрамында, енді қант шамалы болып тұр. 280 граммға артық. Сонда не деген сөз? Ол 14 клеткамыз 280 граммға тең деген сөз ғой. Осы жерде ойды ұстап алыңыздаршы. Мен екі жағдайды қарастырып тұрмын. Біріншісі клетка бойынша, яғни 17 клеткасы су, 3 клеткасы қант болып тұр ғой. Клетка бойынша су бізде 14 клеткаға көп болып тұр, қантпен салыстырғанда. Ал салмағы бойынша салыстырған кезде 280 граммға көп болып тұр суымыз. Сол екеуін теңестіріп жатырмын, көріп отырсыздар ма? 14 клетка ол 280 грамм деп жатырмын. Енді мынандай саналы түрде мынандай сұрақ келеді. Егер 14 клетка деп, мына жер қанша? 14, 8, 12, мына жерге шейін қояды 14 клетка міне. Осының барлығы 280 граммды құраса, мына 14 клеткамыз 280 граммды құраса, бір клетка қанша деген сұрақ келмей ме енді? Сол бір клетканы қалай табамын? 280-ді аламын да 14-ке бөлмеймін ба? Қанша болады сонда? 20 болады. Сонда әрбір клеткеге 20 деп жазып шығам, болды. Әрбір клетканың салмағы сонда 20 грамм екен. Әрбір клетканың салмағы 20 грамм. Менде су қанша клетка? 17 клетка. Мен суды тапқан кезде не істеймін? 17 клетканың әрқайсысы 20 граммнан болса, 17-ні 20-ға қойтым, болды. 320 грамм. Маған қант керек болатын болса, қанттың салмағы керек болатын болса, менде қант біздіңше 3 клетканы ғана алып жатыр. 3 клетканың әрқайсысы 20-20-дан. 3-те 20-ға қойтым, онда 60 болады екен. Ал бізге не тап деп еді? Ал бізге тап деді, қантты су ерітіндісінің массасы неше грамм дейді. Яғни барлығын тап деген ғой. 320-ға 60-ты қоса қоямын. 380 екен. Немесе бірден 20-ны істеуге де болады. Так. 20-ны көбейтуге болатын еді. Неше клетка бізден 20 клетка. 400 шығу керек қой. Так, қай жерде қате кетіп қалды менде? Мына жер 320 деп қойып, 340 қой мына. Бәсе? Мына 340-мыз, е? Сонда 400 шығады. Яғни мынаның бәрі 20-20-дан болса, 20 клетканың барлығы 400 болу керек қой. Сол жерін қатем тауып жатқаным бар. Осы екі есеппен түсінікті болды деп ойлаймын. Егер тағы да осы тақырып бойынша сұрақтарыңыз болса, қойып жатарсыздар, комментарий жазсаңыздар, міндетті түрде жауап беремін. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.